Мбаппе әлемдегі ең қымбат жас ойыншылардың көшін бастап тұр. CS Football Observatory статистикалық зерттеу компаниясы Еуропаның ең үздік 5 лигасындағы Англия, Испания, Франция, Германия және Италияның трансфер құны бойынша 21 жасқа дейінгі ең қымбат футболшылардың рейтингін жариялады. Бұл рейтингте ПСЖ шабуылшысы Килиан Мбаппе көш бастап тұр. Француз футболшысының трансферлік құны соңғы 3 айда 133,8 миллионнан 182,8 миллион еуроға артқан. Келісімшарт бойынша Монако командасының ойыншысы жаздан бері ПСЖ командасында уақытша келісім бойынша доп теуіп жүр. Ең қымбат жас футболшылар рейтингінде екінші орынға Тоттенхэм командасының жартылай қорғаушысы Деле Алли орналасқан. Оның құны 182 миллион еуроға бағаланған. Үштікте Манчестер Сити жартылай қорғаушысы Лерой Сане 124,5 миллион еуро енген. Ең қымбат жас футболшылар ондығы. Видеоны аяқтамай тұрып, ең қызықты онлайн ойындардың бірі World of Tanks ойынын ұсынбақшымын. Ойнап көр, өз достарыңды шақыр. Менің сөзім шын екеніне көзіңді жеткізесің. Сілтеме төменде.